Ассалаумағалейкум ардақты ағайын, эфирде дін мен дәстүр бағдарламасы. Бүгінгі талқыға салынар тақырыбымыз болашаққа бағдар, рухани жаңғыру, жаңа идеологиялық платформа. Бүгінгі студия қонағымен таныс болыңыздар. Евней Арыстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің әлеуметтану және саясаттану кафедрасы меңгерушісі Көшербаев Дастан Бақытбекұлы. Дастан Бақытбекұлы, қош келдіңіз. Жалпы ұлттық сана, ұлттық код дегеніміз не? Енді өзіміз айтып отқаннан елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласы көптен күтілген дүние. Себебі бұл мақала болып тарған аталғанымен ішіндегі дүниесі өте кең, ауқымды дүниелер. Оның ішінде біздің ұлттық код мәселесі көтеріледі. Яғни қазіргі таңда жүріп жатқан еліміздегі жаңғырту мәселелері, модернизация мәселелерінің осы ұлттық кодқа, яғни біздің болмысымызға, біздің менталитетімізге сүйене отырып жүзеге асу керектігі айтылады. Біздің ұлттық код дегеніміз ол былайша айтқан кезде біздің тіліміз, дәстүріміз, салт санамыз, мәдениетіміз болып табылады. Ол сонау көне яссауиден бастап Абай, Шәкәрімнен алға тартып бүгінгі күнге дейін созылып келе жатқан, яғни жалғасып келе жатқан біздің мәдениетіміз, болмысымыз болып табылады. Жалпы қазіргі таңда ұлттық сананы қалыптастыратын кімдер? Ұлттық сананы қалыптастыратын енді елбасымыз бұл мақаласының басында да атап жақсатып көрсетіп өтті. Себебі біздің санамызға кереғар дүниелердің жабысуы, оның ішінде мынау жоңғар шапқысынан бастап, одан кейінгі Ресей империясына қосылу тұсы, одан кейінгі мынау кеңестік заман, 70 жылдан астам бойымыздағы мынау жаман әдеттердің, дерттердің қосылуы, солардың барлығы санамызды бұрмалап келді. Сол себепті бүгінгі таңда сананы қалыптастыру, жаңа сананың бүгінгі заманға сай, яғни біздің дәстүрімізге негізделген сананы қалыптастыру, ол әрине біздің аға буынға, сосын сонымен қатар бүгінгі таңдағы ақпарат құралдарына, елбасының алдына қойып отырған осы мақсаттардың бірі жаңа кітаптарды, жаңа есімдерді жаңғырту арқылы біз қайта қалыптастыруымыз қажет. Ұлттық сананы қалыптастыруда қарсы іс-әрекет деп жүргендер бар ма? Қарсы іс-әрекеттер енді бұл атап өткенде бізге өзімізге қазіргі таңда тәуелсіздік алған күннен бастапқы көптеген әлемдік бәсекеге қабілетті мемлекеттердің қатарына кіру саясаты қолға алынған болатын. Осы тұста жаһандану салдарынан көптеген кереғар дүниелер елімізге келді. Оның ішінде дінді жамылып, немесе жаңағындай жат, деструктивті дейміз да, сондай дүниелердің бәрі елімізге ендеп кіре басталды. Көптеген жастарымызда өздерінің діни көзқарастарын, немесе жаңағындай біліктіліктерін шетелге ұштау мақсатында кеткенімен, олар біздің дүниемізге, біздің қазақи ойға, қазақи санаға жат қылықтарды алып келген болатын. Сондықтан да қазіргі таңдағы елдегі бір алауыздықтың бір белгілерін байқауымыз қалды осы тұстан. Яғни санамызға жат дүниелерден туындаған құбылыстар бұның барлығы. Жалпы дәстүр жаңғырудың алғы шарттарына айнала алды ма? Дәстүр, елбасымыздың да алдыға қойып отқан мақсаты да осында. Яғни дәстүрді осы жаңғыруымыздың алғы шартына айналдыру. Неліктен? Себебі біздің өзінде қазақи дәстүрімізде, мәдениетімізде, болмысымызда керемет дүниелер бар. Бұның барлығын біздер жаңғырта отырып, оларды алға тарта отырып, оларды дамыта отырып, бүгінгі осы 21 ғасырдың мемлекетіне айналуымыз, яғни мәңгі елге айналуымыздағы бір кепіл болып саналады. Халықтың бәсекеге қабілеттілігін қалай арттыруға болады? Енді халықтың бәсекеге қабілеттілігі бұл да осы мақалада жақсы көтеріледі, себебі оның алдындағы жолдауларында, өзінің мақалаларында, сөйлеген сөздерінде елбасы мынандай мәселеге мән береді. Яғни интеллектуалды әлеуетті арттыру. Себебі атап өткендей, тек қана тауарлар ғана емес, сонымен қатар адамдарды, адамның ақыл өнімдері де қазіргі таңда бәсекеге түсуде. Осыны жете түсінген елбасымыз сонау 90 жылдардың бас кезінде болашақ бағдарламасын құрған болатын. Қазақтың білікті жастарын шетелге оқытуға жібереді. Яғни қыруар ақшаны шығара отырып, оларды шетелдің үздік университеттерінде оқытты. Кейіннен олардың бәрі елімізге қайтып келіп, Қазақстанның түкпір-түкпірінде өздерінің жұмыстарын атқарып жатыр. Еліміздің экономикасының өсуіне сонда үлес қосып жатыр. Сондықтан жаңағындай қазіргі таңда біліктілік дегеніміз, білім дегеніміз, интеллектуалды әлеует дегеніміз, яғни адами капиталдың біздегі шынайы түрдегі жүзеге асуының осы көрінісі болып табылады. Жалпы халықтың бәсекеге қабілеттілігі жайында елбасымыз цифрлы Қазақстан, немесе 3 тілде білім беру, мәдени және конфессияаралық келісім секілді бағдарламаларды алға тартқан болатын. Бұл өзгерістер біздің болашағымыз үшін қаншалықты пайымды? Әрине, бұл бәсекеге қабілетті болу дегеніміз қазіргі таңдағы әлемдік жаңа технологияларды игеру. Оның ішінде жаңа цифрлы Қазақстан туындайды. Себебі қазір алып қалайтын болса, кез келген саланың ішінде өте күрделі қондырғыларды игеру. Бізде де мынау IT технологияларды игеру. Немесе күнделікті өзіміз елігіп отырған компьютерлер, тағы сияқтардың бәрі бүгінгі шындыққа айналды. Бізде қазақтың жастары да осыдан да
қалыс қалмай керісінше игеруге ұмтылу қажеттігі. Бұл да бәсекеліктің бірі. Сонымен қатар үш тұғырлы тіл дегеніміз бізге бұл белгілі, оның алдында да көтерілген мәселе болатын. Қазір таңда елімізде жақсы жүзеге асып жатыр. Балалардың жаңағындай бір емес бірнеше тілді игеріп шығуы. Себебі әлемдік нарықта қазір таңдағы сұранысқа кім ие болады? Әрине, мысалға алып қарайтын болсақ, ата-аналар өздерінің балаларын міндетті түрде басқа тілге беруде, үйретуде, шет тіліне үйретуде, оны ақша төлеп үйретуде. Себебі түсінеді ертең болашағы үшін, баласының болашағы үшін ол қажетті екендігін. Ал біздің қойып отқан мақсатымыз оның үшін мемлекеттің ала тартып отқандығы, ол мемлекет тарапынан осы бағдарлама ретінде еніп, мектеп жасынан бастап жаңағы балалардың осы тілдерді емін еркін алып шығуы. Яғни міне сонда жаңағы біздің жастарымыз әлемдік нарықта сұранысқа ие бола алады. Мынау енді бейбітшілікті тартқан кезде бұл енді біздің әлемге танымал қазақстандық белгілі деңгейде брендтеуімізге болады. Неліктен? Өйткені бүкіл әлем бізге сүйсіне қарайды. Соншалықты біздер бейбіт өмір сүрудеміз. Соншалықты әлемге жаңағындай қаншама дін өкілдері болса, қаншама конфессиялар болса да, сонымен қатар қаншама ұлт өкілдері тұрып атса да, біз бейбітшілікті сақтап отырмыз. Міне соны ары қарай таныта отырып, тағы да әлемдік деңгейде бір брендтік көрсетуіміз болып табылады. Кейбір адамдардың айтуы бойынша үш тілдік саясат бұл біздің ұлттық санамызды, кодымызды жою деп айтады. Бұл қаншалықты шындыққа жанасады? Енді бұл біздің қазіргі таңда ұлттық санамыз, кодымызға жоюға емес, керісінше осы бағдарламада көрсетілген, және де оның алдында талқыланған қазіргі таңда латын қарпіне көшу. Бұны не себепті көздеп, не себепті бұны қазір қозғап отырмыз? Егер алып қарайтын болсақ, мысалға 90 жылдарында біз айта алмадық, біз көтере алмадық. Себебі біздегі қазіргі таңда тет ұлт пен өзге ұлт өкілдерінің пайыздық көрсеткішін қарайтын болсақ, қазіргі таңда керісінше қазақ ұлтының санының артқандығын көріп отырмыз. Және де қазіргі таңда бұл мәселені біз ашық көтеріп қоя аламыз. Ол біріншіден. Екіншіден, жаңағы осы латын қарпіне көшу арқылы біздер қазақ тілін одан жоғары деңгейге көтереміз. Кезінде Байтұрсынов ағамыздың осы бастаған реформасы да осыдан туындаған болды. Қазақ тілін бір деңгейге көтеру. Ендігі сатымыз келесі деңгейге көтереміз, ол латын қарпіне көшу. Ал жаңағы басқа тілдерді игеру, басқа тілдерді үйрену дегеніміз ол бізге керісінше кері қара емес. Керісінше жаңағында біздің рухани жаңғыруымызға, білікті болуымызға, жан-жақты болуымызға, әлемнің жетік технологияларын игеруімізге мүмкіндік жол ашады. Қазақстандық прагматизм неден құрылуы тиіс? Енді прагматизм бұл қазіргі таңда біздің шынайы қабілет қасиеттерімізді бағалай білу, өз уақытымызды бағалай білуіміз, өз дәрежемізді бағалай білуіміз. Себебі қазір алып қарайтында болсақ, Сингапурдың тағы басқа білікті жетістіктерге жеткен мемлекеттердің мысалдарына. Ли Куан Юн да өзінің жаңа естелігінде атап көрсетеді. Ол жаңа қарапайым сингапурлықтарды өз қабілеттерін дұрыс қоя білу, яғни басымдылықтарын дұрыс қоя білуді үйреткен болатын. Біздің де елбасының айтып отқандығы да, яғни шынайы тұрғыдан біздер мүмкіндіктерімізді бағалауымыз. Және де қазір таңда елімізден шығып атқан байлықтың да қасиетін білуіміз керек, оның қадірін білуіміз керек. Істеп атқан жұмыстарымыздың да қадірін білу мәселесі. Көп жағдайда жаңағындай масаттанып, немесе жаңағындай құр шашудан тоқтау мәселесі көтеріледі. Елімізде шығып атқан жаңағындай су, ауыз суының өзін қадірін білуі. Әлемнің бәрінде көп жүрген жерлерде су жетіспей жатса, біздер оны далаға төгіп жатырмыз. Міне осының бәрі элементар жаңағы прагматизм мәселесінен туындайтын нелер. Елбасымыз ұлттық бірегейлікті сақтау жайында біраз сөз айтқан болатын. Яғни ұлттық салт-дәстүріміз, тіліміз, әдебиетіміз, музыкамыз. Яғни бір сөзбен айтқан кезде ұлттық рухымызды бойымызда мәңгілік қалыптастыру керек деген болатын. Ұлттық рухымызды бойымызда мәңгілік қалыптастыруда мемлекетіміз қандай іс-шаралар атқаруда? Енді мәңгілік рухымызды қалыптастыру мәселесі бұл алдында айтылғандай мәңгілік ел идеясынан туындап отыр. Себебі қазір таңда әлемдік сахнаға Қазақстан сонау 90 жылдардан бастап ене бастап Біріккен ұлттар ұйымына мүше болып, өзінің жаңағындай бейбітшіл мемлекет екендігіне, өзінің осындай тату мемлекет екендігіне алға тартып, бүкіл әлемді мойындатса, ендігі кезекте сол әлемде жаңағындай мәңгі Қазақстан ретінде сақталып қалу идеясы алға тартылған. Бұл жерде айтып отқандығымыз, яғни біздің мәдениетімізді, біздің қазақи салт-дәстүрімізді әлемге тағы да таныстыру көптеген қырларынан. Оның ішінде қазір таңда көптеген Голливудтың мысалдарын алуымызға болады, немесе үнді еліндегі жаңағы Болливуд өздерінің рухани мәдениеттерін, салт-дәстүрлерін бүкіл әлемге жаңғыртып танытып отыр. Міне осы таныту арқылы біз бір жағынан оны әлемге өрістетеміз, екінші жағынан оның жастарға, бойларына сіңдіреміз. Және де оған деген құрмет, оны сақтап қалу керек екеніне, оның жаңағындай басқа мәдениеттердің жанында керісінше жоғары тұрғандығын, басқа салт-дәстүрлердің кем еместігін көрсету,
бұл жаңағындай жаңа сананы жаңа форматтағы ұлттық дүниеге деген көзқарасты қалыптастыру болып табылады. Елбасымыздың айтуы бойынша революциялық дәуір әлі біткен жоқ. Тек қана оның формасы мен мазмұны ғана өзгерген, түбегейлі өзгерген. Ал енді біз тарихымызға қарайтын болсақ, біздің жетістікке жеткізгеніміз бұл эволюциялық мәселе. Эволюциялық жаңғыру бұл ұлтымыздың өршендеуіне, яғни өсуіне алып келіп жаңағыдай қосады бізді. Ең үлкен 30 үздік мемлекеттерге. Эволюциялық жаңғыру дегеніміз не нәрсе? Енді бұл жерде президент баса назар аударады, себебі революция емес, керісінше Қазақстанның таңдап отқаны ол эволюциялық дейді. Себебі тарихты алып қарайтын болса, қазір әлі күнге шейін жүріп жатқан революцияларды байқаймыз. Оның ішінде тәуелсіздік алған посткеңестік елдердегі шарпып өткен қаншама соғыстардың формалары. Одан кейін бүгінгі таңда алып кеткен түрлі түсті революциялар. Одан кейін араб көктемі деген келді. Міне соның салдарын қазір таңда көптеген елдер, халықтар тартып отыр. Міне осы революциялардың формасының өзгеруі ол жаңа технологиялардың туындауы. Қазір таңда революциялар тек қана отырып алаңдаған емес, сонымен қатар әлгі әлеуметтік желілерде, Facebook, Twitterде, тағы басқа нелерде жасалып, жастардың санасын улай түседі. Міне осы революцияларды емес, керісінше Қазақстан өзінің эволюциялық жолын, яғни бейбітшілікті сақтай отырып, тұрақтылықты сақтай отырып, дамытуды көздеп отыр. Неліктен? Себебі алып қарайтында болсақ, көптеген қазір таңда Сирия еліндегі соғыстар жүріп жатқан, немесе ауған жерінде басталған территориясында басқан 2000 жылдарға антитеррористік коалицияның құрылуынан туындаған. Міне солардың барлығында де қазір шекара, жаһанданған әлемде шекара жоқ. Біздің де көптеген жастарымыз сол жақта кетіп, жат ағымдардың, жат жаңағындай идеялардың соңынан еріп кетіп жатыр. Олардың да көзқарасы, олардың да ой өрісі де біздікінде емес. Керісінше бізге ел келіп, жаңағы жат діндерді уағыздай отырып, немесе солардың уағызынан өз саналарын улай отырып, Қазақстандық осы эволюциялық дамуға кедергісін келтіреді. Ал біз әр кезде осы эволюция жолын таңдаймыз. Себебі бейбіт түрде дамуымыз, көршілес елдермен, әлеммен келісе отырып дамуды біз алдыңғы бір басты шартымыз ретінде көрдік. Өйткені елбасымыз атап өткендей, Қазақстанның сыртқы саясат ол көп векторлы саясат. Яғни бір ғана мемлекетпен емес, біз көптеген мемлекеттермен, бүкіл мемлекеттермен достық қарым-қатынасты құруды алға тарттық. Міне соның арқасында ғана біз бейбітшілігімізді сақтап отырмыз. 90 жылдардың қаншалықты әлеуметтік экономикалық қиындықтарға қарамастан да біздің жерімізде бірде-бір соғыс өтіп болған емес. Қазір таңда көршілес елдерде, осы посткеңестік елдерде, Украина, тағы басқа елдерде жаңағындай соғыс оттар шарпып жатса, революциялар болып жатса, біздер де бұның бәріне тоқтадық. Себебі біз көршілес елдерімізбен отырып посткеңестік елдердің ішіндегі жалғыз мемлекет шекарамызды делимитация, нақтылап белгілеп алған мемлекетпіз. Оны белгілеп қана қоймай, сонымен қатар Біріккен ұлттар ұйымына ол құжатты өткізіп қойдық. Бұл ненің себебі? Өйткені біздер Украина өзінің қазір таңда шекарасын даулай алмай отырса, себебі нақтылап белгіленбеген. Біздің бір шекарамыз белгіленіп, көршілес елдермен қол қойып келісілген. Яғни кикілжің еш нәрсе бізде жоқ. Міне бұл да эволюциялық дамудың көрінісі болып табылады. Неге кейбір жастарымыз эволюциялық дамуға бейім емес, революциялық дамуға, жалпы жат ағымдардың қатарына түсіп, революциялық дамуға бейім болып жатыр? Енді бұл қазір таңда басында айтылғандай, жаһанданудың салдары әрине. Алғашқы жылдары тәуелсіздіктің алғашқы бас кезінде біздің елімізде көптеп ендеп кіріп кеткен деструктивті ағымдар, жат ағымдар біздің дәстүрімізде жоқ. Міне солардың барлығы жастардың санасын улады. Және де көптеген жастар енді шыны керек, олардың бәрі сыртқа барып оқып келген кезде олар басқа мәдениетті көрді. Басқа жат мәдениетті біздікі қате деп өсіп оқып келді. Міне соның салдарынан қазір таңда елімізде кейбір топтарымыз бар, жастарымыз бар. Мынау біздегі жүріп жатқан нелерді, реформаларды қате деп санайды, немесе керісінше оларды осы бейбітшілікті дұрыс бағалай алмай жүргендер бар. Сол жаңағында әлгі әлеуметтік желілерде ұран тастап отқан, ар жақта отырып ақсақалдардың сол жаңағындай идеяларының соңында өздерінің өмірлерін құрбан етіп, немесе жаңағындай ата-аналарын тастап, сондай жүйеге дейін барып жатыр. Себебі біздің мәдениетімізде ата-анасын тастамау, ата-анасын құрметтеу, ата-анасын сыйлау деген дүние бізде қалыптасқан. А бұлардың барлығы бізден көруімізге болады, бірден бізге жат дүние екендігін. Діни экстремизм мен терроризмді алдын алуға жалпы біздің мемлекетіміз қандай іс-шаралар жасап жүр? Енді біздерде іс-шаралардың бары қазір бәрімізге белгілі. Бұл 2013-тен 2017 жылға арналған жаңағындай экстремизмнің алдын алуға бағдарламасы. Енді қазір таңда осы 17-ден 20 жылдарға бағдарлама қабылданып жатыр.
Міне осы бағдарламаның аясында да елімізде көптеген шаралар өткізуде, көптеген жаңа үкіметтік емес ұйымдар бар, мемлекет тарапынан да, мемлекеттік ұйымдар тарапынан да жаңа көптеген шаралар жүргізіп жатыр. Жастармен кездесулер өткізуде. Тіптен қазіргі таңда алып қарайтын болсақ, мынау мешіт имамдарының, жаңа Қазақстандағы имамдардың форумдарының өткізілуі. Бұл да ненің көрінісі? Яғни бүгінгі таңда осы жат пиғылды, немесе жаңағындай кереғар дүниелердің қатарына кіруде, жастардың ойларын дұрыстауда, немесе дұрыс арнаға бұруда жұмыстардың жүргізіліп жатқандығын нақты шараларын көре аламыз. Жалпы елбасымыз болашаққа бағдар рухани жаңғыру мәлімдемесінде 100 жаңа есім бағдарламасын қолданған болатын. Бұл жайлы не айтасыз? Бұл енді әрине бұл өте қажетті дүние. Себебі әрине кейбір өңірлерде, оның ішінде осы Қарағанды өңірлерінде, әр өңірдің де өзіндік 100 есім деген бағдарламалар болды. Бұл енді мемлекеттік деңгейде ауқымды осы жыл сайын белгілі деңгейде номинациялар қоя отырып, өзіміздің осы танымал тұлғаларымызды алға шығару, оларды халыққа көрсету. Мысалы алатындай болсақ, әлгінде болған оқиға, осы Тараз оқиғасында лаңкестердің салдарынан жаңағындай Байтасов мырза өзінің денесімен гранатаны басып қалған террористің өзінің өмірін қиды. Қазіргі таңда жастарымыздың көбісі біле ме осы азаматтың ерлігін? Немесе әлгі күнде жол полиция қызметкерлерінің автобуспен келе жатып, сол балалардың автобусына соқтығысып келе жатқан жаңа автокөлікке қарсы тұрып, өз өмірлерін қиған, немесе денсаулықтарынан айырылған осындай ерліктер, күнде ерліктер жасалып жатыр. Міне жаңағындай осындай ерлік жасап жүрген азаматтар жанымызда жүр. Олардың есімдерін де бәріміз біле бермейміз. Міне солардың есімдерін көтеріп, соларды бүгінгі күннің батыры ету. Яғни жастарымыз кімге қарап еліктеп өсу керек, кімдерді көру керек. Ол тек қана жаңа теледидардан өзге елдің батырларын емес, өзіміздің қазақтың батырларын, күнде жүрген, өзінің үйінде қатарлас тұрып жатқан азаматтардың батыр екендігін көріп, соларға сүйеніп, солардың жаңағындай лебімен өскені азаматтар біздің шынайы патриот болып өседі деп ойлаймын. Жалпы жаңа 100 есім арқылы ұлттық сана қалыптасады дейсіз ғой? Қалыптасады әрине. Бұл да себебі айтылғандай өзі тарихты алып қарасаңыздар, әр кезде балалардың арманы белгілі тұлғаға ұқсау, батырға ұқсау. Соның ерлігін қайталау. Кез келген азаматты жас баланы түртіп қалсаңыз, немесе осы қазіргі таңда егде жас аталарымыздан сұраңыз, кім болғыңыз келді деген кезде, олар да бүкіл батырлардың есімдерін атайды. Міне сол есімдерді танытатындай болсақ, соларды қазіргі жастардың тілімен жеткізетіндей болсақ, яғни әлеуметтік желілер арқылы, жаңағындай инстаграмдар арқылы, сол арқылы танытып, күнделікті ерліктерін көрсетіп отырсақ, тек қана бір жаңалықта бір кішігірім ретінде ғана айтап өтуге ғана емес, сондықтан олардың көз алдында жүретіндей болса, міне олар осыған еліктеп, осыны қабылдап өседі. Яғни бүгінгі санасын дұрыстай түседі. Теледидардағы бір жалған кейіпкерлерге емес, болмайтын әлгі фантастикалық, шынайы дүниеде күнделікті өмірдегі азаматтық. Әрбір ата-ана өз баласының діни санасын қалыптастыруда қандай іс-шаралар атқаруы тиіс? Бұл үлкен мәселе, үлкен сұрақ. Неліктен? Себебі қазіргі таңда ата-ана дегеніміз кім? Жаңа басында айтылғанда елбасы да бұны көрсетті. Біз тарихты алып қарасақ 70 жыл кеңес заманында өстік. 70 жылдан астам. Ол кезде атеизм. Қазіргі таңда ата-ана болып отқан азаматтардың басым көпшілігі діннің өзін жете білмейді. Яғни балалары олардан дін мәселесін сұраған кезде дұрыс жауап таба алмайды. Ал сол дұрыс жауап таба алмаған балалар ол жауапты әлеуметтік желілерден, жаңа интернет көздерінен іздеуде. Ал ол жерде жаңағындай басқа жерде отырғандар оларға ақпаратты береді. Сондықтан ата-аналардың өзімен де меніңше жұмыс істеген қажет. Яғни олармен де тек қана бір жастарға ғана көңіл бөліп қана емес, шынайы түрде қазіргі таңда ата-аналарды да дұрыстап, олардың да діни біліктілігін арттыратындай болсақ, екі жақты жүргізетіндей болса жұмыс, онда дұрыс болар еді. Себебі қазіргі таңда ол ата-аналар дұрыс білім алса, балаларын дұрыс тәрбиелейді, ал ол балалар ертеңгі ата-аналар өздерінің ұрпақтарында осындай дұрыс жат ағымдарға емес, шынайы осы қазақстандық діннің дәстүрдің шеңберінде өсіріп тәрбиелейді. Дастан Бақтыбекұлы, уақытыңызды бөліп өзіңіздің ұшқыр ойыңызбен бөліскеніңізге мың да бір алғыс. Амандықта жүздескенше қош сау болыңыздар.